Саламатсыздар ма? Сіздердің алдарыңызда ағылшын тілі нөлден бастап бейне сабақтар желісінің екінші сабағы. Егер де бірінші сабақты көрмеген болсаңыз, міндетті түрде сілтеме арқылы өтіп көріңіз. Бүгінгі осы видеода ағылшын тіліндегі әріптерді, әріп тіркестерін оқуда үйренеміз. Сонымен дауыстылардан бастайық. Ағылшын әліпбиінде бар болғаны 6 дауысты әріп бар. A, E, I, O, U, Y. Осы 6 әріп 20 түрлі дауысты дыбыс береді. Дыбыстарды біз әріптерден ажырату үшін квадрат жақшадағы транскрипция таңбасымен жазамыз. Дауысты әріптер ашық буынды алфавиттегідей өзгермей дыбысталады, яғни ашық буын дегеніміз дауыстыға аяқталатын буын. Бірінші әріп A. Ашық буында A болып оқылады. Мысалы, name адамның аты, есімі. Жабық немесе бітеу буында A әріпі ә болып оқылады. Мысалға, man, ер кісі, ер адам. L әрпінің алдында A әрпі O болып оқылады. Мысалы, small, кішкентай. Екпінсіз буында A әрпі E болып оқылады. Мысалы, America. Бұл сөзде екі A әрпі екпінсіз болып тұр. Келесі, E әрпі. Ашық буында дәл солай E болып оқылады. Мысалы, me, маған, мені. Жабық бітеу буында E болып оқылады. Мысалы, end. Соңы. Ал көп буынды сөздердің соңында и әрпі оқылмайды. Мысалға, name адамның аты, есімі. Бұл жерде и әрпі бірінші буынды ашық буын етіп, а әрпін алфавиттегі секілді дыбысталу үшін тұр. I әрпі ашық буында I болып дыбысталады. Мысалы, time уақыт. Жабық буында ай әріпі е болып оқылады. Мысалы, list. List тізім. О әріпі ашық буында о болып оқылады. Мысалы, no жоқ. Жабық буында о болып оқылады. Мысалы, shop. Shop дүкен. U әрпі ашық буында U болып оқылады. Мысалы, student. Student. Жабық буында A болып оқылады. Мысалы, bus. Автобус. Кейбір сөздерде U әрпі U болып оқылады. Мысалы, blue. Blue. Көк, көгілдір. Y әрпі ашық буында I болып оқылады. Мысалы, fly, ұшу. Сөздің соңында екпінсіз болып тұрса, онда Y әрпі E болып оқылады. Мысалы, city. City, қала. Ал сөздің басында тұрып, және одан кейін дауысты әріп тұрса, онда Y әріпі Е болып оқылады. Yes. Yes. Yeah. Бұл тек дауысты әріптер ғана. Одан бөлек әріп тіркестері бар. Бірінші дауысты әріптерді R әріпінің алдында келсе қалай оқылатындығын көрейік.
A және R әріптерінің тіркесі R болып оқылады. Мысалы, car көлік, start бастау, start. O және R әріптерінің тіркесі OR болып оқылады. Мысалы, sport спорт, sport спорт. Morning таң, таңертең, morning. E және R, I және R, U және R әріп тіркестері бірдей Ө, Ө болып дыбысталады. Мысалы, service, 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 қызмет көрсету. Girl, girl, қыз бала. Turn, turn, бұру. Бұдан басқа, E, екі E әріптерінің тіркесі E болып оқылатындығын естеріңізге салып жүріңіздер. Meet, meet, кездесу. See, see, көру. O, екі O әріптерінің тіркесі U болып оқылады. Мысалы, good, good, жақсы. Look, look, қарау. Бұдан да басқа әріптер тіркесі бар, бірақ олар жайлы кейін сөйлесеміз. Әріптердің оқылу ережелері көп, бірақ дегенмен олар әрдайым сақталып тұрмайды. Өте көп ерекшеліктер, яғни орысша айтқанда исключениелер бар. Ережеге бағынбай оқылатын сөздер бар. Ағылшын тілінің сөздіктерінде әрбір сөздің жанында оқылуы, яғни транскрипциясы болады. Енді ағылшын сөздерін транскрипциясымен оқиық. Менің артымнан қайталаңыздар. Repeat after me. Repeat after me. Адамның аты, есімі. Name. Ер адам, ер кісі. Man. Маған, мені. Me. Соңы, end. Кішкентай, small. Уақыт, time. Тізім, list. Қала, city. Дүкен, shop. Автобус, bus. Көк, көгілдір, blue. Көлік, car. Жақсы, good. Қарау, look. Көру, see. Кездесу, meet. Ал енді сіз бірінші оқисыз. Мен сіздің артыңыздан қайталаймын. Name. Man. Me. End. Small. Time. List. City. Shop. Bus. Blue. Car. Good. Look. See. Meet. Қымбатты ағылшын тілін үйренушілер, біздің
ВК әлеуметтік желісіндегі группамызға жазылыңыздар. Егер де осы бүгінгі сабақ сіздерге ұнаса, лепілдеріңізді аямаңыздар. Және түсінбеген жерлеріңізді комментарийде сұраңыздар. Кездескенше.